Bir қан Сырым батырдың баласы қазыны тұтқынға алыпты. Сөйтіп оған мынандай шарт қойыпты. Мен саған 5 сұрақ қоям, егер оған дұрыс жауап берсең, тұтқыннан босатам депті. Сондағы сұрақтар мынау екен. Әйел деген не, бала деген не, қыз деген не, мал деген не, инабат деген не? Осы 5 сұраққа қазы былай деп жауап беріпті. Әйел тұрақ емес пе, бала шырақ емес пе, қыз өріс емес пе, мал керіс емес пе, инабат ердің азығы емес пе, инабатты ер елдің қазығы емес пе деп. Мұны естіген хан қазыны тұтқыннан босатқан екен дейді. Бүгінгі біздер бұдан не ұғамыз? Яғни әйел, бала, қыз өз орнын білетін болса, онда шаңырақтан шаттық, бастарынан бақыт кетпейтін болады. Тасбауыр имансыз жандар мал дүниеге таласады, ал инабатты жандардың ынтымағы жарасады. Ынтымақты болайық ағайын.